Мен жақында бір-екі бұйымдарды көріп қалдым да. Ретро дейді ғой, кезіндегі ескі бұйымдар соны қолданған болатын. Күнделікті қолданған заттар ғой, аналарымыздың, осы апаларымыздың. Мен де осы мына анам бүгін осы концертке қатысқасын, шыны керек. Енді мен енді бір қазіргі келіндерді бір күнделікті бұрындағыдай бір прикол ұстайын деп тұрған жоқпын. Келіндер, спокойно отыра беріңіздер. Сіздер кінәлі емессіздер, заманда енді заманымен бірге келатсыздар ғой, енді бір кнопканы баса салып, кір жуа саласыздар, енді бір кнопканы баса салып, күйеуіңді басқарып отырасыздар, енді жақсы. Мен жақында мынандай бұйымдар көрдім де, шынымен де кәдімгі анам еске түсіп, анам Оралда ғой енді. Анамы бері қарай шақыру үшін концерт бермесең келмейді. Қой немере бар, қой не айта барам, қой бірдеңе, қой құрсын, қой. Осы концерт бергенде әйтеу келет, рахмет, аман болыңыз. Енді өзімде барып тұрам ғой, мен бір бармайтын адам құсап сөйлеп атым ғой. Мына бір дүниені қараңыздаршы. Сепаратор. Сепаратор ме? Сепаратор. Басқа бірдеңе айтып қоймаймын әйтеуір. Сепаратор. Сонда біз таңертең ерте ұйқыдан осыған бола тұратын едік. Сонда анамыз осы машинаны жинайды өздері. Ана ішінде бір листтар бар ғой, бір тесік-тесік жаңағы. Соның бәрін жинайды екен. Мынандай бір кілт болатын еді ғой. Осы кілт жоғалса басың бәлеге қалатын еді ғой. Осы нағып осы қанша мүшке тастайсыңдар құрылды. Мына есік тірек қоясың, бірдеңе нағып қоясың, басқа жаққа байлан. Сонда осыны жинайды, анаң өзінің бір орындығы бар, мамамыз отыратын, енді залда отыр ғой енді мен. Сонда жаңа мынаның дауыс шыққан кезде ұйқыдан атып тұрасың ғой. Будильник секілді. Өйткені маған ең қызығы болатын мынау еді. Ана ең бит-бит оборот алайын деп отыр деп атқанда мынан сүттің беті діріл деп атады еді. Соң қарап тұрасың да, и одан кейін барып мына бір тесікке қарап тұрасың ғой. Келе жатыр, келе жатыр. Ә, көрінді, көрінді деп. Сол жақтан қаймақ келе жатады, әр жерде әртүрлі айтады, біреулерде кілегей дейді ғой. Сонда анаңның жанында күн суық, сондай жанында жылы. Сонда қолында бір нан болады, и нан мен. Ананың бетін толтырып алып, ең біріншісі ғой тазасы жаңағы. Соны ұстап алып қасында нан жеп отырасың сонда. Содан кейінгі ең кайфы болғаннан кейін ғой. Ананың ішін бәрін өзін жалап шығасың ғой жаңа. Ешкімге көрімсетпей жаңағы. Каждый лист алып алып. Ең кайфы мынау ғой. Ұзыннан жібересің ғой былай жаңағы. Вообще негізі ең бір қызық кездер ғой жаңағы. Бір сонда әрқайсысы ішінде бір мынандай бір жіңішке бір аппақ поплук болатын, сонда бүйтіп дірілдеп тұратын жаңағы. Соған тиісіп сосын мына жағында обрат кетеді, көк сүт болады. Оны шелекпен қойып қояды, ол ұйығаннан кейін марлиге салатын еді ғой. Сонда басында көк су деп ана өзі ана кусок бар ғой, бүк деп түскен соқ қоласың жаңағы. Сол міне аналарымыздың қолданғаны. Қазір ауылда да көп қолдана бермейді, дүкеннен сатып алады. Нағыз осы таза, осыған жететіні жоқ. Сол балалық шағымыз ғой біздің. Осы залда бар шығар, барлығы көрген шығарсыздар, иә? Кімнің үйінде болды? Барлығымыз осы анамыздың жанында отырып, керемет қой. Сонда ана апаларымыз кәдімгі әнін айтып отырып, мына кәдімгі фитнестің керек жоқ қой деймін де, рахат қой. Одан ары қарай мына қараңыздаршы, мына жердегі бұйымдар бұның барлығы кезінде әркімнің үйінде болды, бәрінің үйінде болды. Мен мынаны түсінбей кеттім, бар ғой шыны керек, бар ғой. Мына папымдар да түсінбей кетті ау деймін әкелерімізде. Бұл графин, бұмен акасы арақ ішуге болады екен ғой деп білген жоқпын. Бұл сувенир екен деп кетті. Мен бәрінің үйінде тұратын не осы деп бар ғой. Сөйтсек ол акасы графин екен. Радио. Естеріңізде ғой. Бір канал. Тыңдасаң да сол, тыңдамасаң да сол. Таңертең оятады, өзінің бір дыбысы болатын. Білесіздер ме? Алматыдан сөйлеп тұрмыз дейді. Өзі күзге қарай сарғаяды. Сосын күзде үйді ақтағанда бірге ақтап жүретін еді ғой бұл байғұсты бар ғой. Қайтадан ағарады, әйтеуір сөйтіп тұратын бір сынбайтын өзі бар ғой. Сонда мен бәріңізде болды ма телевизор, радионың артынан тесіктен қарайтын едім, ішінде кішкентай адамдар бар ма деп жаңағыдай. Сондайлар болды ма, кім болды сондай? Телевизордың артын қарап жаңағы шынымен де бір адамдар жүр ма деп бетін жауып қояды ғой, ше ұйықтап жатыр деп жаңағыдай.
Мына машина. Енді бізде болған жоқ, менде. Бұны партком, сапқоз директорының балдары ойнайтын еді. Сонда ойлайтын едім, өскесін осында алам деп. Тауып алдым, шыны керек бар ғой. Мынау ше сынбайды да. Жүргенде кім, мына ойнасаң қолыңды кесіп алады қазіргі балдар ғой. Мына телефон. Сол кезде телефондар мына айналдырғаннан кейін бе, телефон нөмірлері тек 3 цифрадан болатын. 155, 218, 544 деген. Қазіргідей болса деймін де, мына жерде вообще отыратын шығарсың. 8, 700 деген сөз. Ең соңында сөйлесің келмей жатса, құрсыншы, құрсыншы деп жаны. Сол уақытта осы телефонмен звондаймыз. Әкелеріміз осы телефон қасында отырады ғой. Осының қасында отырып алады. Кешкіліктен үйде қыздар звондайды жаңа. Сонда бір звондағанда ана қыз алса екен деп отырасың ғой жаңа. Папа салады ғой. Алло. Қайтадан звондайсың. Алло. Бір айналып келіп қайтадан аласың. Алло. Қазіргідей өздерінің телефондары жоқ қой ұстап отыратын. Мен бір рет болған бір. Өзінен бір класс төмен қызға звондағам, атын айтпай ақ қоян, құрсын күйеу өлтіріп сап жүрер. Сонда звондадым ғой жаңа. Сөйтсем мама салып, алло деп. Бәленше бар ма дегім. Кім болды? Тұрсынбек күн ғой. Не істейсің онда? Сабақ сұрайын деп едім. Әй, сен ол бір класс төмен оқымай ма ол? Ай, иә. Жаңа ініме алайын дегенім ғой сабағын сол. Әнің деген ауыл бәрін таниды ғой. Әнің деген жеті оқымай ма? Сасқанда не айтарын білмей. Үйрене берсін дегенім ғой деп не дейсің енді жаңағы. Сондай әкелеріміз осы телефонның қасында отыратын. Оны жаңағыдай жеңгелеріміз ол уақытта ана бөлмеде мына бөлмеде сотовый телефон секілді ұзын шнурлар бар, бүйтіп алып жүретін еді ғой жаңағы. Бір құлақ қағып қой, иә, содан не дейсің деп жаңағы. Ең кереметі енді ол уақытта енді сондай заман болды ғой, мына шамды айтсаңыздаршы. О, бұл шамды газетпен кәдімгідей сықыртып тұрып кәдімгі папаларымыз. Мына жақтан газетті кіргізіп, мына жағынан шығарып жаңа сықыртып қойып жаңа кешке қарай мынаны толтырып қоямыз. Мынаның бір жақсысы бүкіл үйдің адамдары осының айналасында отыратын едік. Қазір адам таппайсың ғой үйден. Әй, қайдасыңдар? Әркім өз бөлмесінде. Бұрын мынаның жанында отырамыз. Басқа баратын жер жоқ, қап-қараңғы жаңа. Үйдің кенжесін іздеп отыратын, яғни әлгі бала қайда құрғыр? Мейрамбек? Анандай жүрді. Ау деп. Үн шықпай қалатын еді свет сөнгенде жаңа. Сонда барлығымыз осының жанында отырамыз, біреу сабақ жазып атамыз, біріміз жаңағы. Сонда сұрақ қойып, мама, папа, қалай таныстыңдар деп жаңа әңгіме айтасың. Папымдар ол кезде қатырады ғой жаңа. Ой, бір күн тұрған мамаң тұр екен, тамақ пісіре аласың ба дегенім, иә деді деп. Мама тұрады қасында, құш-құш қайдағын айтпай балдарға деп жаңа. Сондай бір кездер ес көз алдымызда ғой жаңағы. Сонда барлығымыз бір бөлмеде. Сонда айтады, бар ана бөлмеден бірдеңе алып келші деген кезде, қорқамын дейсің ғой. Сонда мамаң айтады, несіне қорқасың? Бір жаққа жұмсасаң деп, өзімен бірге алып кетеді ғой жаңа жаққа қарай. Қараңғы бөлмеде қаласың вообще сөйлей алмай. Сол кездер естеріңізде ме барлықтарыңыз? Сосын мынау бір кезде түтіндейді. Сосын жаңағыдай өшіп қалады. Бәріміз ұйықтаймыз. Мынау сол 96, 97, 98 жылдар ғой. Қазір қарап отырсаң статистика бойынша 95, 96, 97 жылдар көп екен. Қазір свет сөніп болмайды ғой. Мына утюгті айтсаңыздаршы, құдай ау, бүкіліміздің киімімізде осының ізі бар еді ғой. Особенно ұшы. Спокойно жүріп, енді қараңыздар. Сол кездегі аналарымыздың қолданған мына стиральный машинаны қараңыздаршы бар ғой. Мынау стиральный машина деген аты тек. Қалған бәрі өздері істейтін. Суды өздері құяды, жылытып. Ішіне жаңа салады, тек айналдырып береді, болды. Одан кейін бұдандай өткен бір тазик болды. Бүкіл кірді соған салады, мынаның үшін төгеді, қайтадан жаңадан құяды, қайтадан салады, қайтадан төгеді, қайтадан шығарады. Не деген не деймді, мынаған салып бүйтіп айналдырады деп өтірік айтпай қой, мынаны ешкім қолданбайтын. Мамаларымыз өздері жаңағы, сонда айтамын да, қыстың күні деймді, кір жуады да жайып қояды ғой. Соны неге далаға жаятынын білмеймін. Іліп қояды, қатып қалады. Сосын алып келесің даладан мынандай киімдер. Кілең бітіп қалған киімдер кетеді ғой ішінде.
Жинаңдар ана кірді деп, бізді қазақты өзі қызық, да, кірді жудың ба, кірді түктедің ба, кірді жина дейді, анан жуып болды, әлі кір аты. Сосын осының бәрін іліп сайтта, үйдің ішінде іліп қояды, қай жерде не бар, соның барлығына есік, терезе, батарея, анау, мұнау. И бір кезде екі минуттан кейін үйдің іші прямо свежий иіс келеді. Көздің жұмсаңаны рекламадағыдай айс.